Ақтауда да мемлекеттік білім гранттарына құжат қабылданып жатыр. Үміткерлер құжаттарын ЕГОВ портал арқылы немесе университеттің қабылдау комиссиялары арқылы офлайн тапсыра алады. Айта кетейік, еліміздегі жоғары оқу орындарының барлығына 73 000 грант бөлінді. Оның басым бөлігі бұл инженерлік өндеу және құрылыс саласына бөлінді 19 000-ға жуығы. Екінші орында бізде педагогикалық бағытқа 12 560, үшінші орында ақпараттық коммуникациялық бағыты 10 000-нан астам, және жаратылыстану, статистика және математикаға 7 300-ге жуық грант бөлініп отыр. Маңғыстау өңірінде жалпы 11 сынып мектеп бітірушілердің саны 7 400-ге жуық болды. Оның 6 535-і ұлттық бірыңғай тестілеуге кіріп, 80% мемлекет тарапынан белгіленген, министрлік тарапынан белгіленген 50 балдық шекті межені өтіп грант конкурсына қатысуға мүмкіндік алып отыр. Биыл мақсатты гранттардың санында да өзгеріс бар. Былтыр өңір жастарына 6 000 грант берілсе, осы жылы 1 500 бөлінді. Бұл инженерлік, педагогикалық, ақпараттық коммуникация және жаратылыстану бағытына оқуға түсетіндер үшін үлкен мүмкіндік, дейді мамандар. Айта кетейік, қазір өңірде еліміздің жоғары оқу орындарының өкілдері келіп, талапкерлерді университеттері жөнінде ақпараттандырып жатыр. Нысаналы грант бойынша біздің академияда 4 мамандық бойынша барлығы 20 орын бөлінген. Олар электротехника және энергетика, көлік және көлік техникасы, магистральдық желілер және инфрақұрылым және көлік имараттары. Маңғыстау облысына қазіргі таңда ақпараттық жүйелер мамандығына 5 нысаналы грант бөлініп отыр. Әлі толық меңгерілген жоқ. Айта кетейік, мемлекеттік білім грантына құжат қабылдау 20 шілдеге дейін жалғасады, ал грант иегерлерінің тізімі 10 тамызға дейін жарияланады.